Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Абылай Мақсұтбек, сурдоудармашы Айгүл Балтабаева. Бүгінгі қорытынды жаңалықтардан көретіндеріңіз. Мешіт құрылысына байланысты асар өтті. Оған қаланың құрметті ақсақалдары, мешіт имамдары, жеке кәсіпкерлер, жастар ұйымдары мен еріктілер қатысты. Бірге таза Қазақстан атты республикалық акцияға семейліктер де атсалысты. Сенбілікке 9000-нан астам адам шықты. Семей орманы резерватының филиалдарда тазалық шарасын қолға алды. Мекеме қызметкерлері су қоймаларының жағалауын тазартты. Бүгін тұңғыш президент Елбасы, президент Қасым Жомарт Тоқаевпен кездесті. Онда күн тәртібіндегі өзекті мәселелер мен алдағы жұмыс жоспары талқыланды. Кездесуде елдегі қоғамдық саяси ахуал мен азаматты қоғам институттарының дамуы да сөз болды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекті қабылдады. Кездесуде Қазақстанның тұңғыш президентіне партияны жаңғырту жоспарын жүзеге асыру барысы, сондай-ақ Нұр Отан партиясының Арыс қаласын қалпына келтіру жұмыстарына атсалысуы туралы баяндалды. Елбасы партияның кадрлық құрамын мұқият зерттеуді бастаушы ұйымдар мен филиалдардың жұмысын жандандыруды тапсырды. Нұрсұлтан Назарбаев сондай-ақ партиялық бақылау комиссияларының және орталық пен жергілікті жерлердегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңестерінің жұмысын жақсарту мәселесіне тоқталып, партияның қайта жандандыру бағдарламасын жақсартуды тапсырды. Партияның халыққа жақын болу жағын, бұрынғыдай халықтың мұң мұқтажын тыңдау, қабылдау, қолынан келгенше көмек беру. Сонан кейін партияның өзінің кадрларын жақсылап қарап, сараптап, қандай адамдар жұмыс істеп жатыр, көріп, оны кейін кездесіп тағы да сөйлесетін боламыз. Бізде бастаушы ұйымның басшылары кездесуі бар, политсоветтің де кездесуі бар. Болашақта өңір-өңірді аралап, партияны болашақтағы алдымызда келе жатқан электоралдық мәселелерге дайындауымыз керек. Бүгін мемлекет басшысы Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің басқарма төрағасы Айдар Арифхановты қабылдады. Кездесуде холдингтің биылғы қызметі мен даму жоспары жайлы ақпарат айтылды. Президентке әлеуметтік жағдайы төмен топтағы азаматтарға арналған қолжетімді тұрғын үй құрылысы мен шағын бизнесті қолдау ұсынды қор құзыретіне қатысты мәліметтер баяндалды. Қасым Жомарт Тоқаев әсіресе бақытты отбасы тұрғын үй бағдарламасын сапалы іске асыру маңызды екенін айтты. Сондай-ақ президент шағын және орта бизнесті дамытуға қатысты жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Шығыс Қазақстан облысында жолдардың сапасының нашарлығына байланысты 100-ден астам лауазымды тұлға жауапқа тартылды деп хабарлайды Қазақпарат. Жыл басынан бері полиция қызметкерлері 600-ден астам көше мен автожолды тексеріп, жөндеу жұмыстарын жүргізу қажеттігі туралы 540 нұсқау жазған. Полиция және жол қызметтерінің қызметкерлері қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы аясында белсенді жұмыс жүргізіп келеді. Жол қозғалысы қауіпсіздігін насихаттау жұмыстарын жүргізу үшін жергілікті және республикалық маңызы бар жолдардың бойында уақытша 21 көшпелі бекет құрылған. Тәртіп сақшылары Қазавтожол ұлттық компаниясының өкілдерімен бірге жүргізушілерге жол ережесін сақтау керектігін түсіндіріп, оларға және жолаушыларға да ескертпелер таратты делінген хабарламада. Жүргізушілердің көпшілігі жол сапасына көңіл бөлуді сұрайды. Облыстағы автожолдардың көпшілігі 70-80 жылдар салынған. Көп жерлерде жол сапасы қазіргі көлік ағынына сай емес. Акцияға қатысушылар биылғы жол құрылысы маусымында республикалық маңызы бар Алматы, Өскемен, Омбы, Майқапшағай, Таскескен, Бақты, Өскемен, Алтай автомобиль жолдарын жөндеу бойынша әрі жобаларды іске асыру жоспарланғанын айтты. Қазірде олардың кейбірі қолға алынған. Аталған жұмыстар толық бақылауда, оларды жақсарту үшін қажетті шаралар қолданылмақ. Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов таяуда әлеуметтік желідегі парақшасында қалалықтарда салынып жатқан мешіт құрылысына орай ұйымдастырылатын асарға шақырған еді. Осы мақсатта мешіт құрылысы алаңына қаланың құрметті ақсақалдары, мешіт имамдары, жеке кәсіпкерлер, жастар ұйымдары мен еріктілер жиналды. Олар мешіттің айналасын қоқыстан тазарту жұмыстарын жүргізді.
Аталған мешіт құрылысы 2008 жылы басталып, түрлі себептермен жұмыстар тоқтатылған болатын. Алайда былтыр мешіт құрылысы қайта жанданды. Кәсіпкер Тұрсын Тәстекеев өз қаражаты есебінен мешіттің ішкі құрылыс жұмысын қолға алған. Бүгінде мұнда білікті мамандардың жұмысы қажет, себебі мұнда жол айрықтар, жарық пен жаяу жүргіншілерге арналған жолдарды салу қарастырылып отыр. Яғни жаяу жүргіншілерге арналған екі көпір мен мешітке кіріп шығатын екі жол айрық болады. Осы себепті осы жерде және народная аялдамасы жағынан автотұрақ салу жоспарланған. Жылуды, суды, жарық пен кәріз жүйелерін тартып қойдық. Мешіт аумағында 700-ден астам көлікке автотұрақ қарастырылған. Қазіргі уақытта мешіттің сыртқы бөлігін жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Ал мешіттің толық құрылысын жеделдету мақсатында арнайы қор құрылды. Қор қамқоршылар кеңесі қадағалауында болмақ. Кез келген азамат есеп шот арқылы қаржы аударып, қала үшін маңызы зор іске пайдасын тигізе алады. Мы уже имеем печальный опыт, да, в свое время? Мешіттің құрылысына байланысты қайғылы тәжірибеміздің бар болғанын білесіздер. Осы іске барлығын жұмылдырып көрген болатынбыз. Арабтарды жеке өзім осында әкелген болатынмын. Ресей мен Татарстаннан да адамдар келген еді. Бұл жердің бәсекеге қабілеті бар екенін көрсетіп, түсіндірсек те ешкім бұны қолға алғысы келген жоқ. Осыған қарап, бұл құрылыс аяқталмай қала ма деп алаңдаған едік. Осы себепті халықтан да көмек сұраған жоқпыз. Ал бүгін кәсіпкердің көмегімен жұмыс жанданды. Қарқыны жаман емес. Осыған байланысты өзіміздің моральдық құқығымызды пайдаланып, тұрғындарды үлес қосуға шақырдық. Семей қаласы еліміздің рухани мәдени орталығы. Ал салынып жатқан бұл мешіт қаламызға көрік беретін сәулетті ғимараттардың біріне айналар сөзсіз. Осы ретте баршаларыңызды сауапты іске жұмылуларыңызды сұраймын. Ортамыздан кәсіпкерлер де табылып, өз үлестерін қосуға бел байлап отыр. Титан компаниясының директоры Таникин Жандос өзінің серіктесімен мешіттің барлық терезелерін салып беруге уәде етті. Біз біріксек алынбайтын қамалдың жоқ екенін білемін. Осы орайда сіздерге ризашылығымды білдіре отырып, сауапты істің сауабын алуға шақырамын, деді қала әкімі Ермак Сәлімов өзінің әлеуметтік желісіндегі парақшасында. Қала әкімінің хабарламасын Фейсбуктен оқыдым. Бірегей нысанның құрылысына қолғабыс болуға шақырды. Ертең бұл мешіт қаламыздың көркін айналады, сондықтан да өз үлесімді қосқым келді. Соңғы уақытта негізінен тұрғындар облыс және қала әкімдерінен көмек сұрауда. Ал мұнда керісінше қала әкімі тұрғындарды құрылысқа белсенді қатысуға шақырды. Бұл қаламыз үшін ғана емес, тұрғындардың өздері үшін де жақсы болмақ деп ойлаймын. Бүгінгі жасалып жатқан асар ел мүддесі үшін, халықтың мешіті. Алдағы уақытта енді осы қарқынмен салынып бітеді деген үмітпен осы асар жақсы бір леп берсе екен дейміз. Мешіттің құрылысына қажетті қаржы асыл қорына аударылады. Атап өтерлігі, бұл қордың жұмысы былтырғы су тасқыны кезінде басталып, қаржының тиімді жұмсалғандығын көрсеткен. Қорға қаржының кімнен және қандай көлемде түсетіндігі туралы ақпарат апта сайынғы есептерде көрсетілмек. Ермак Сәлімовтің айтуынша, мешіт тұрған жер қалаға қарасты болғанымен, нысанның құрылысына қолдау көрсетемін деушілер бар. Мысалы, жол компанияларының бірі мешіт маңындағы асфальтты тегін төсеп беруге дайын көрінеді. Әлеуметтік желі арқылы жобамен танысқан адамдар оны жүзеге асыру үшін өз мүмкіндіктерін саралай алады. Бұл жалпы халықтық іс деп ойлаймын. Сондықтан бұл ретте еш бюджеттің керегі жоқ. Семейге мешіттің қажет екендігін талай уақыттан бері айтқан болатынбыз. Алайда бірінші рет ойымыз іске асқан жоқ. Одан кейін облыста мешіт салынған соң бұл мәселені қайта көтердік. Сондықтан қазірде әрқайсымыздың бұл жобаға қатысуымызға мүмкіндігіміз бар. Мешіт аумағын абаттандыруға қатысты жобалық сметалық құжат әзір. Жаяу жүргіншілерге арналған екі жолды санағанда жобаның жалпы құны 250 миллион теңгені құрайды, деді қала әкімі. Сондай халықтың ыңғайлылығы үшін мұнда алдағы уақытта автобустарда қатынайды деп жоспарланып отыр. Гүлдас Қаукен, Диана Төлеу, Ильяс Сәбитұлы, Семей телеарнасы. 2020 жылдан бастап балаларға арналған барлық дәрі-дәрмек әлеуметтік медициналық сақтандыру есебінен тегін болады, деп хабарлайды Алтай Ньюс. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мәлімдеді. Келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап біз медициналық сақтандыру есебінен балаларға рецепт арқылы берілетін барлық дәрі-дәрмектерді тегін беруді жоспарлап отырмыз. Бұдан әрі біз халықтың әлеуметтік осал топтар арасында тегін дәрі-дәрмек алушылардың санын кеңейтетін боламыз, деді Елжан Біртанов. Оның айтуынша,
айтуынша, бүгінгі таңда 300 миллиард теңгеге жуық рецептуралық дәрі-дәрмектің ортақ нарығы бар. Бұған дейін осының 3-тен 1 бөлігі ғана мемлекет есебінен жабылған екен. Біз осыған жету үшін ұзақ уақыт еңбектендік, жылдан жылға қаржыландыруды арттырдық. Енді міне медициналық сақтандыру шарты бойынша бұл мәселені түпкілікті шеше алдық деп түйіндеді министр. Семейліктер «Бірге таза Қазақстан» атты жалпы республикалық акцияға белсенді қатысты. Аталмыш шараның аясында қаламызда алғашқы сенбілік ұйымдастырылды. Оған қатысушылар бейбітшілік аралы мен Мирный кентіндегі өзен жағалауына жақын аумақтарды тазалады. Сенбілікке қала әкімі Ермак Сәлімовпен қатар жиыны 9000-нан астам адам шықты. Бірге таза Қазақстан экологиялық акциясы Қазақстанда 20 шілде күні басталған болатын. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев барлық қазақстандықтарды мемлекетімізді таза аумаққа айналдыру үшін акцияға белсене атсалысуға шақырса, экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев бұл бастаманы еліміздегі өңірлердің қолдауы керектігін жеткізді. Осылайша 27 шілде күні Қазақстанның бірнеше қалаларында сенбіліктер өткізілді. Эко-челленджді семейліктер де қолдады. Тазалық жұмыстары бейбітшілік аралынан басталды. Я вообще обращаюсь, предлагаю и сам начну с этого. Әрбір адам қоқысты жинап, шашылмауына жол бермес екен деймін. Бұл өзеннің жағалауын ғана қамтымау керек. Ол әр үйдің ауласы мен жалпы қалаға қатысты. Тазалыққа байланысты шара дұрыс өтті деп ойлаймын. Өзен жағалауы суға шомылу маусымы қызған уақытта адамдардың сүйікті демалыс орны, әрі өкінішке орай ең лас аумаққа айналады. Экологиялық акция жағалаумен қатар бейбітшілік аралында қамтыды. Себебі мұнда да тұрғындар мен қала қонақтары көп демалады. Еріктілердің арасында депутаттар, мемлекеттік қызметкерлер, түрлі ұйымдар мен кәсіпорындардың өкілдері, еріктілер мен жастар болды. Біз бүгін сенбілікке шықтық. Таңертеңгі сағат 9-дан бастап қоқыс жинап жатырмыз. Дұрыс бастама деп ойлаймын. Бұл қаламыздағы көрікті жерлердің қатарына жатады. Мұнда үнемі демалуға келеміз. Қоқыс шашылып жатқанда жабырқап қалатынымыз жасырын емес. Енді міне барлығын тазалап жатырмыз. Еще у нас коллективы труда. Бізде екінші деңгейлі банктер мен колледждердің еңбек ұжымдары денсаулық соқпағында өлімінен де күшті ескерткішінің маңындағы аумақты тазалауда. Яғни бүгін бейбітшілік аралы толығымен қамтылып отыр. Сондай-ақ Мирный кентінде де осы акция өтуде. Бұл күні Мирный кентіндегі Ертіс жағалауында да тазалық шарасы өтті. Мақсат тұрғындардың экологиялық мәдениетін көтеру, дейді ұйымдастырушылар. Мы очистили набережную, прилегающую территорию. Біз жағалауды қоқыстан тазарттық. Адамдар тазалық шарасына ерікті түрде шықты. Біз еліміздің патриоттарымыз, сондықтан осы маңда тынығатын жерлестеріме айтарым, табиғат аясында демалғаннан кейін ластамай қоқысты жинап отырса. Сенбілік кезінде жиналған қоқыс тұрмыстық қатты қалдықтарға арналған полигонда жойылды. Бастамашылардың айтуына қарағанда акция бір рет қана өткізілмейді. Мұндай сенбіліктерді әр апта сайын ұйымдастыру жоспарланып отыр. Рыскүл Мадвасова, Диана Төлеу, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы. Бірге таза Қазақстан республикалық акциясына Семей орманы табиғи орман резерватының барлық филиалдары да қатысты. Мекеме қызметкерлері Ертіс өзені, Шүлбі су қоймасы, Михайлов және Шошқалы көлдерінің жағалауын тазартты. Қоршаған ортаның экологиялық ахуалын жақсартуға бағытталған шараны Семей орманы табиғи орман резерватының барлық филиалдары қолдады. Акция резерваттың 10 филиалында бір уақытта өтті. Бесқарағай ауданының аумағында орналасқан Шошқалы көлінің жағалауын Беген филиалының қызметкерлері таңертеңнен бастап қоқыстан арылтты. Буквально вчера таяуда жаңа Семей филиалының аумағындағы Святой Ключ экологиялық соқпағы мен Ертіс өзені жағалауын тазалау акциясы өтті. Сондай-ақ біздің филиалдардың қызметкерлері Шүлбі су қоймасының жағалауын қоқыстан арылтты. Бородулиха филиалы Михайлов көлінің жағалауын тазартты. Болашақта бұл акция жалғасын тауып, жыл өткен сайын қатысушылар саны артады деген сенімдемін. Шошқалы көлінің жағалауын тазартуға 4 техника тартылып, 200-ден астам адам қатысты. Олардың арасында Бесқарағай ауданының әкімшілігі, ауылдық округтердің өкілдері мен Жаңа Семей, Бөкебай, Морозов және Беген филиалдарының қызметкерлері мен еріктілері бар. Шошқалы көлі аса қорғалатын аумақпен шектеседі. Нақтырақ айтсақ, Семей орманы резерватындағы Беген филиалының орман шаруашылығымен шекаралас жатыр. Біз табиғат қорғау мекемесі болғандықтан осындай акцияларды үнемі қолдаймыз. Біздің қызметкерлер мен жұмысшылардың барлығы тазалық шарасына қажетті еңбек құралдарымен қамтылған.
Акцияның басты мақсаты су қоймаларының жағалауларын тазалау, тұрғындардың экологиялық мәдениетін көтеру, қоршаған ортаның ахуалын жақсарту дейді орманшылар. Сегодня у нас акция «Бірге таза Қазақстан». Бүгін бізде «Бірге таза Қазақстан» акциясы өтуде. Әркім өзі тұратын аумақты тазастау қажет деп ойлаймын. Шошқалы көлі Бесқарағайдың інжу маржаны саналады. Сондықтан біз табиғатты аялап, болашақ үшін қорғауымыз қажет. Акция соңында қатысушылар алғыс хаттармен марапатталды. Атап өтерлігі бүгінде ішкі туризм белсенді түрде дамуда. Биыл Семей орманы табиғи орман резерваты қызметкерлерінің күшімен Шошқалы көлінің жағалауы көріктендірілуде. Мұнда бір шағын үй демалуға арналған 16 орын салып, катамаран сатып алған. Яғни демалушыларға барлық жағдай жасалуда. Ал тұрғындар үшін қойылатын басты талап қоршаған ортаны барынша таза ұстау. Арсқұм Адвасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Олылар мекеніне саяхат, балалар мен жасөспірімдер кітапханасында тұрақты көрермендерге арналған виртуалды көрме ұйымдастырылды. Шара Шәкәрім Құдайбердіұлының 161 жылдығына арналды. Мақсат өскелең ұрпаққа рухани тәрбие беру және оқырмандарды Абай Құнанбаев, Шәкәрім Құдайбердіұлы және Мұхтар Әуезов сынды қазақ әдебиеті классиктерінің өмірімен шығармашылығымен таныстыру дейді ұйымдастырушылар. Кездесу барысында оқырмандар назарына ақынның «Мәңгілік сөз» атты слайд тұсаукесермен «Жидебай ұлылар мекеніне саяхат» атты виртуалды көрме ұсынылды. Келушілер Шәкәрім Құдайбердіұлының өлеңдерін оқып, викториналық сұрақтарға жауап бере отырып, іс-шара туралы өз пікірлерін білдірді. Шара соңында Шәкәрім Құдайбердіұлы «Ақын және философ» атты бейне фильм көрсетілді. Бұл көрмемізде енді осы Шәкәрім Құдайбердіұлының құр өзін ғана айтпай, үш алыпымыз Абай, Құдайберді, Мұхтар үшеуінде біріктіріп өткізілді. Бұнда балалардың, жас оқырмандардың біздің осы кітапханаға рухани адамгершілік тәрбие беруге мақсатымызда өткізілді. Біздің үйде кітап көп. Жолдасымыз екеміз балалардың кітапқа деген құштарлығын арттыруға тырысамыз. Кітап білім бұлағы. Білімді мыңды жығады деп бекер айтпаған. Өзіміз кітап оқып өстік, енді немерелеріміздің де қызығушылығын арттырсақ дейміз. Қазақстан аумағы бойынша бейбітшілік жүгірісі атты жаһандық алау эстафетасы өтуде. Ол 22 шілде мен 20 тамыз аралығын қамтымақ. Бұл жолғы эстафета Ресей-Қазақстан тармағы бойынша ұйымдастырылған. Алау эстафетасы Омбы қаласынан бастау алып, қатысушылар 7 күнде Семейге жетті. Халықаралық команданы семейліктер салтанатты түрде бейбітшілік аралында қарсы алды. Бейбітшілік жүгірісі атты жаһандық эстафета осы жолы Ресей-Қазақстан тармағы бойынша өткізілуде. Яғни халықаралық шараға қатысушылар Омбы қаласынан шығып, Павлодар, Шығыс Қазақстан және Новосібір облыстарымен жүгіріп өтпек. Бағыттың жалпы қашықтығы 3000 шақырымды құрайды. Эстафетаны бейбітшілікті қолдау мақсатында ұйымдастырады. Түрлі елдерден жиналған қатысушылардың ынтымақтастығын өзге адамдарға насихаттау үшін өткізіледі. Осы жолы бізде Азия тынық мұхит аралығын жалғайтын эстафетаның қатысушылары болды. Пробегаем по территории наших. Өзімізге жақын елдердің аумағын аралап жүгіріп келеміз, аудандармен шағын елді мекендерді де қамтимыз. Күніге шағана Павлодар облысынан кейін Қарабас пен Бесқарағайда болдық. Барлық жерде жақсы қарсы алды. Ересектер мен балалар алдымыздан шығып, қуаныштарын білдіріп жатыр. Бұл бізге күш береді. Семейден кейін Ақсуат, Зайсан, Алтай мен Өскеменге барып, Новосібір облысы арқылы қайта Ресейге ораламыз. Яғни эстафета Омбы қаласында мәресіне жетеді. Халықаралық эстафетаға қатысушылардың арасында футболшылар, каратэшілер, жеңіл атлетшілер мен ерікті зейнеткерлер бар. Сондай-ақ эстафетаға осымен 20 жылдан астам уақыт белсене қатысып жүрген спортшылар да қамтылған. 22 июля мы стартовали в городе Омбы қаласынан 22 шілде күні шықтық. Шекараға дейін бір күн жүгіріп бардық. Сол жерден бізге қазақстандық команда қосылды. 7-ші күн жолдамыз. Бүгін Семейге де келіп жеттік. 30 күн бойы 3,5 мың шақырым жолды бағындырамыз. Ертісті айналып өтіп, Зайсан бұқтырмаға соғып, Омбыға дейін жетеміз. Достығымызды осылайша көрсетпекпіз.
Ұйымдастырушылардың айтуынша, эстафетаға дайындық алдын ала, яғни 90 айынан басталады. Ауқымды шараның өту жайлы мәлімет бұқаралық ақпарат құралдарымен әлеуметтік желі арқылы тарайтын көрінеді. 8 лет назад я познакомилась с людьми. 8 жыл бұрын ерекше адамдармен кездестім. Олардың ішінде біреулер Эверестке шықса, екіншілері Суэц каналын жүзіп өткен. Сондай адамдарға қарап, менің де ерекше бір шараларға қатысқым келді. Әлем бойынша 30 жыл жүзеге асырылып келе жатқан мына жоба мені өте қызықтырды. Адамдардың өз жазғы демалыстарын факелдік эстафетаға арнайтындары маған ұнады. С этим факелом я вот уже бегаю. Эстафетаға 1994 жылдан бері қатысып келемін. Ең алғашқысына қатысып, күні бүгінге дейін қызығушылығым жоғалған емес. Сайттан биылғы эстафетаның жоспарынан менің туған жерім Қазақстан бойынша өтетіндігін білгенде қатты қуандым. Қазір бәрімен бірге жүгіріп келемін. Жүгіргім келді, сосын бірге барғым келді. Бірінші орын алып, чемпионат лигасын ұтып, сол есіме түсті. Содан кейін соңыз факел тұстадым. Айта кетерлігі, Азия тынық мұхит аралығын жалғайтын халықаралық алау эстафетасының мақсаты елдер арасындағы бейбітшілік пен достықты насихаттау, адамдарды салауатты өмір салтына баулып, халықтар арасындағы мәдени әлеуметтік қарым-қатынасты нығайту. Эстафета барысында жүгірушілер алауды бір-бірінің қолына табыстап, бағыттарын әрі қарай жалғастыруда. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semitv.kz сайтынан көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескен шағайын.